Бұл Литва мемлекетінің астанасы, бас қаласы Вильнюс. Литва жайындағы қызықты бір фактілерді айта кетейін, достар. Литва мемлекеті біздің Қазақстанмен бірдей ғана осы 91-ші жылдары өзінің тәуелсіздігін алды. Сондай-ақ, бұл жердегі фактілер Қазақстанмен салыстыратын болсақ, Литвада Қазақстандағыдай мұнай, газ, түрлі түсті металл бір сөзбен Менделеевтің таблицасындағы бар байлық біздің Қазақстанда бар, бірақ Литвада жоқ. Сондай-ақ, қызықты факт, достар, осы 30 жылдың ішінде Литва деген алдыға дамып, шынымен де демократиялық зайырлы мемлекет құра алды. Сондай-ақ, бұл жердегі ең төменгі жалақы 800 евро. Ол біздің Қазақстанның теңгесіне шаққанда 400 мың теңге. Ал орташа жалақы болса 1300 евро. Біздің Қазақстанның теңгесіне шағатын болсақ 800-850 мың теңге. Ал біздің Қазақстандашы ең төменгі жалақы 50 мың, орташа есеппен алатын жалақылар 100 мың, 200 мың арасында. Сондай-ақ, экспорттық кәсіпорындарда жұмыс істейтін әлемдегі жұмысшылардың жалақысы 5-6 миллион теңге болса, біздің Қазақстандағы орташа жалақы 200-250 мың теңге. Міне, достар, қарап отырсаңыздар, Литва мемлекеті 30 жылда алдыға қарай кетіп, осындай көптеген белестерді асып, мықты мемлекет құра алды. Ал біздің Қазақстанда, өздеріңіз білесіздер, сол жемқор Назарбаев Тоқаевтың жүйесі. Оны өзгерту үшін барлығымызға бірігу керек, митингілерге шығу керек. Сондай-ақ, достар, 1 мамыр күні сағат 14:00-де Қазақстанның әр өңірлерінде жаппай митингілер болады. Ең басты талаптар: жаңа өзен халқын қолдаймыз. Атап айтатын болсақ, экспорттық кәсіпорындарда жұмыс істейтін жұмысшылардың орташа жалақысын 1 миллион теңгеге дейін көтеру талабымыз. Сондай-ақ, жаңағы жалақыларды, зейнетақыларды, пенсияны 2 есеге көтерсін деген талап. Және де 3-ші талап: барлық тұтынушылық кредиттерді кешірілсін деген талап. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, мынау Украина мен Ресей арасындағы соғысты, сондай-ақ Тоқаев қазір Путиннің қуыршағы, сол Путинге осы соғысты қаржыландырып көмектесіп жатыр. Сол себепті мынау ОДКБ мен ЕАЭС Евразийский союздан шығуын талап етіп, 1 мамыр күні сағат 14:00-де жаппай митингіге шығуға шақырамыз. Қазақстанның әр өңірінде халық көп болып, Астанада 100 мың, Алматыда 100 мың, қалған қалаларда 10-15 мың халық шыққан кезде мына жемқор жүйе бір-ақ күннің ішінде қантөгіссіз құлайды. Міне, біз осыған талпынуымыз керек, достар. Ол үшін өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен Telegram, WhatsApp чаттардан группа ашып, сол жаңағы чатқа штаб координаторларын қосып, бізбен бірге белсенді іс-әрекет етуге шақырамыз. Қазір ұяшық ашу үшін бір адам да жеткілікті. Бірақ дегенмен, сіздер ұяшықты ашқаннан кейін жалғыз адам болып, штаб координаторларымен бірге жұмыс істей келе, бір айдың ішінде жаңағы ұяшығыңызға кем дегенде бір адам қосу керек болады. Ұяшықта 2 немесе 10 адам болу керек. Міне, осылайша біз 4000 ұяшық құрып, әр ұяшықта 5 адамнан деп есептесек 20 мың адам. 20 мың адам митингіге шығатын күні, біз айтқан күні митингіге өздерімен бірге 4-5 адамдарын ертіп келіп, 20 мың емес 100 мың адам ұйымдасып тұрып, сауатты митингіге шығады. Міне, осылай іс-әрекет етудің арқасында біз мына жемқор жүйені осы жылы құлатамыз. Біздің қатарымызға қосылыңыздар, достар. Алға, Қазақстан!